Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Жиынға қатысушылар халықтың денсаулығы мен елдің экономикалық қауіпсіздігін күн тәртібіне шығарды. Нұрсұлтан Назарбаев дәрігерлер мен полицияның әскери сала қызметкерлерінің пандемия кезеңіндегі жанқиярлық еңбегіне ерекше тоқталды. Сондай-ақ денсаулық сақтау, ұлттық экономика, білім және ғылым министрлерінің баяндамасын тыңдады. Ведомство басшылары эпидемиологиялық қауіп-қатерге дайындық барысын, экономикалық жағдайды көтеру, білім берудегі кедергілерді жою шаралары туралы айтып өтті. Нұрсұлтан Назарбаев пандемияның екінші толқыны бола қалған жағдайда алдын алу туралы шешімді дер кезінде қабылдау керектігін баса айтты. Ауруды жұқтыру туралы ақпараттың шынайы болуын тапсырды. Ал елдің даму жоспарын жақындағы жағдайды ескере отырып құру керек деді. Пандемияның қандай сценариймен өрбейтінін ешкім дөп басып айта алмайды. Сондықтан жауапты органдар кезілген жағдайға дайын болуы тиіс. Елбасының ең алдымен тапсырғаны жылыту маусымына тыңғылықты дайындалу, халықты азық-түлікпен қамту және тауар бағасын тұрақты ұстап тұру мәселелері болды. Еліміздің алдында тұрған негізгі сын қатерлерді қарайтын боламыз. Ол ұлтымыздың денсаулығын қорғау, экономикалық қауіпсіздігі мәселесі. Бұл міндеттер қауіпсіздік кеңесінің маңызды басымдығы болып табылады. Біз өткен ақпанда елімізде пандемия басталған кезде қауіпсіздік кеңесінің отырысында талқылағанбыз. Алдын алу шарасы бойынша тиісті шешімдер қабылдап, індеттен қорғану үшін қамдануға кірістік. Пандемия Қазақстанды айналып өткен жоқ. Сондықса сәуір айында тағы да бір жиналдық. Қазір бұл мәселені қауіпсіздік кеңесінде тағы да қарайық деп отырмыз.